Негізі қазір біз шыдамсыз болып кеткенбіз, байқайсыздар ма? Шыдамсызбыз. Біз бұрынғыдай емеспіз бар ғой. Шыдамсызбыз. Бірден тек сразу тек бірден айтып атсаң, сразу юмор айтса екен деп тұрасыздар, сразу. Әзіл айтса екен. Мына алғашқы театр ашылған жылдары бір әзілді соңына дейін айтсаң, 20 минут айтсаң, тыңдап отыра беретін еді. Қазір ондай жоқ. Қазір сен мына жерде бар ғой, 5 минут уже бар ғой, күлдірмесең, у шаршап кетеді қалып бар ғой. Телефон шұқылап кетеді, уже сондай болып кеткен бар ғой, қазір байқайсың. Қазір шыдамы жоқ. Даже баланың өзінде шыдамайды ғой. Ана YouTube-тың өзінде мультфильм қарап отырса, 5 секундтық болады ғой жаңағы. Реклама 5 секунд сондағы. Соның өзінде шыдамайды ғой. Деп жүгіріп келіп пропустить дегенді басып жібересің де әйтеуір. Ух дейсің ғой кәдімгі. Солай ғой бәрімізде, иә. Қазір телефон, телевизор қараудан қалдық қой. Қазір балдар, мен тәуелсіздік, тәуелсіздік деп біз қазір үлкендер жағымыз шырылдап қырылып жатырмыз қой бір-бірімізбен. Жаңа ой, Абай ол би деп айтқан, ой жоқ, Мұқағали би деп айтқан, жоқ, ой, ол кезде би бар дейтін, сөйткен. А мына балалар оны біліп жатқан жоқ. Олар сені трактормен өсіп жатыр. Шынымен қазір үйде бүкіл өлеңнің бәрін жаттап алдық қазір. Синий трактор, трактор, кто там? Это я, это да правильно, корова, деп қазір. Немесе қазір балдар кәдімгі әне өркілігі. Папа тинди, мама тинди, яйу, деп ертең білмеймін, сол өлеңді айтып жүретін сияқты. Қонақтықтарда өздерінің. Қазір Шәмшінің әнін айтсақ, ертең бара-бара YouTube-тың әндерін айтып отыратын шығар. TikTok-тың әндері қазір. Қазір көшеде баяғыда біреулер бірдеңе түсіріп шошып кететінбіз, мынаны не істеп жатыр деп. Қазір түсінетін болдық. А, TikTok түсіріп отырған шығар деп. Камераларына кіріп қалмайық деп үйге кәдімгідей бір қарар. А олар өздері кәдімгі қазір үлкендердің өздері TikTok түсіріп жатқан деп. Сонымен подписчик жинайтын болдық. Расымен қазір шыдамсыз болып баратырмыз. Қазір тек қысқа қысқа қысқа. Қазір видеоның өзі баяғыда білесіздер де, видео бір 2 минуттық видео салатын едік. Қазір 15 секундтық видеоға шыдамайды ғой уже. Айналдырып жібереді сразу, соңында не болып жатыр екен деп. Қазір шыдамсыз біз. Қазір тамақтың өзін бар ғой, бірінші Инстаграмға саламыз. Не жейтінімізді. Сосын барып жейтін болдық осы күні. Әй, түсіріп алдың ба, әйтеуір жейік пе, құрсын не істейік. Баяғыда бата сұрап жейтін едік қазір. Қазір бірінші ана Инстаграмда түсіріп алмай жеп қойсаң бәле қаласың. Реклама ғой деп кәдімгі шулайды кім. Еще ана рекламаға берген адамдар да кәдімгі қайта қайта звондап отырады екен. А че вы не сделали еще видео деп. Ана жегісі келмей отырған балдарға жегізіп қояды ғой ана тамақтарды бар ғой. Ол сушидан уже шаршадық уже бар ғой. Расымен қазір әр нәрсеге шыдамсыз болып жатыр. Қазір концертке келген кезде тезірек басталмай ма екен деп отырады. А бұрын мына үлкен ағаларымыз отыр ғой, әнші мына бұл кезінде мына қанат ағалар, Свет апаларымыз, олардан үлкен буындар бар залда. Ол кезде кәдімгі әншілер келген кезде, өнер адамдар келген кезде, Лұқа айтыңызшы, бұрын кәдімгі көрермен залға келіп отырып, әншіні күтіп отыратын еді кәдімгі бар ғой. Сондай замандар болды ғой. Кәдімгі қайта қайта кәдімгі әнші. Әнші ана ауылдан шықты екен. Қазір 20 минуттан кейін жетеді деп клубтың директоры айтып кетеді. Сосын біраздан кейін кетті. Әнші ауылға кіріпті, селсәбеттің үйінде шай ішіп жатыр дейді деп. Бүкіл ауыл күтіп отырады. А, келіпті ғой. Келсе болды әйтеуір сынып қалмайды деп кәдімгі. Ана іші деген ыстық кішкентай клубта адам тығылып, стена терлеп жатады уже бар ғой. Біраздан кейін шығады. Әнші қиынып жатыр. Қазір міне 10 минуттан кейін шығады дейді. А, деп шапала құрып әңгімелерін айтып отыра береді. Қазір наоборот, қазір әншілер келіп алып, көрермен залын қарап тұрады. Көрермендер келді ме деп. Қазір көрермендер наоборот бүйтіп кіріп жатады қазір. Әншілер келіп айтады, көрермендер жиналып жатыр, қазір 20 минуттан кейін жиналады, пробка деп жатыр дейді деп жаңағыдай. Қазір сондай заман көрдің, қазір көрермендердің өзі тез-тез болса екен деп тұрамыз. Қазір әншілердің өзін хабарлаған кезде де ұзағынан хабарламайды ғой, қысқа ғана тек айқын дейміз. Ананың бәрін айтып жатыр ғой, қазір ешкімнің несі жоқ, айқында сахнаға шығады. Кешір құрметті сұрап алса кеттік. Уже әнін айтып кетпесе өзі не былжырап әңгіме айтып тұр құрсыншы дейді қазір. Расымен ғой. А бұрындары деймін де әншілерді хабарлаған кезде кәдімгі сахнада ведущий болады. Оның ана сахнадан шығып ортаға жеткенше 3 минут ұзын көйлегімен кәдімгі қолында қызыл папкасы бар. Ол кезде республика сарайының ортасына жетіп болмайсың ғой. Папкасын 3 секунд ашады. Сөзі Мұқағали Мақатаевтікі. Әні Нұрғиса Тілендиевтікі. Құстар қайтып барады. Орындайтын Ленин сыйлығының иегері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, консерваторияның түлегі Нұрғали Нүсіпжанов. Сүймелдейтін
Жамбыл атындағы мемлекеттік филармонияның симфониялық оркестрі. Дирижері. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері Қайрат Жолдыбаев. Хор. Жамбыл атындағы мемлекеттік филармониясының ұлттық хоры. Дирижер. Жастар сыйлығының лауреаты. Ленин премиясының иегері Айбол Серікбаев. Кетеді ол, артынан бір кезде нүрекең шығады. Ол тұрады да дирижерға көрсетеді. Мына жерде дирижер тұрып, бұрылады да бүкіл оркестр тұрғызады. Одан ары қарай хор кетеді. Ана өз екі әннің уақыты кетіп қалды бар ғой. Не деген шыдамды деймін де халық спокойно соның бәріне шапалақ ұрып отыра беретін. А қазір хабарласа, ән Алатау орындайтындарға лезде жақ қарсы алыңыздар! Хей! Деп көтесің ғой. Ана кісінің өзінде қазір қартайды тез келеді ортаға. Өзі ремикс қылмаған әннің өзін. Бұрындар кан. Алып тұлға байсалына манаураған Алатау деп тұратын еді. Қазір өзі уақыт қысқа ғой. Көдіңе көл жетпес, базанға сөз жетпес, басыңнан қары кетпес, көдіңіне сөз жетпес, өмірім көлде, өмірім жерде шатары жайдарлы, бақытыны шашқан, тарқынынан асқан, атыңнан айналдым. Ар жағында оркестр, еще осы момент іші пісіп кеткен жағы, ұлттық арна еще қысыпса, осы жерге реклама жері болады еще. Еще реклама қосып үлгіріп алады ғой кәдімгі. Сосын біраздан кейін уже ең соңғы әндер, ай деп бітеді уже. Өйтпесе қазір көрермен тұрып кетеді қазір. Іші пісіп кетеді қазір бар ғой. Бәрі қазір шыдамсыз болып кеткенбіз. Ішіміз пісіп, осы жердің өзінде біреулер есініп отыр мүмкін. Не істейміз, кете береміз бе? Қазір солай ғой, тойға барса да сөйтеді ғой. Кете берейік, қызық болмай кетті ғой дейді. А, WhatsApp-тағы сообщение. Ой, ой айтпадың, қазір WhatsApp-тың өзінде де іш пісіп кеткен жоқ. WhatsApp-тың өзі қазір. Бұрын қадмана, қалайсыңдар, денсаулықтарың қалай, жақсы ма, амансыңдар ма деп 4 минут сөйлейтін адамдар бар ғой. Бір. Сонда әңгімесі дым несі жоқ көше. Соларға қа жақсы болды ана X 1 X балтара 2 дегендер ғой. Соларға қосып қояды да, бізге арналған ғой, біз шыдамы жетпей қал қазір. Кәдімгі олардың өздері қазір бітті қосып жіберді. Қалайсыңдар, денсаулықтарың жақсы ма, амансыңдар ма деп сөйлейтін адамдар бар ғой. Сонда әңгімесі дым несі жоқ көше. Соларға қа жақсы болды ана X 1 X балтара 2 дегендер ғой. Соларға қосып қояды да, бізге арналған ғой, біз шыдамы жетпей қал қазір. Омен ана кейбір ана ішіп пістіріп жіберетіндер бар еді, сол жақсы екен. Қалайсыңдар? Еще ана әсіресе ана группаға жазатындар бар ғой. Қаншадан жиналып жатсыңдар деп. Солар күш болды, қалайсыңдар? Қанша жерден басыңдар? Қаз шыдамымыз таусылып бара жатыр. Біз даже оперный театрға барғанның өзінде де мен бірде бір адамды көрген жоқпын бар ғой. Өзім барған уақытта білмеймін. Оперный театрда чтобы 3 сағат спектакль қараған адам. Мен өзім білмеймін әйтеуір. Бірінші акттан кейін кетіп қаламын. Өйткені мен түсінбеймін. Даже өздері түсінбейді ау деймін бар ғой. Негізі опера бар ғой, даусың болса айта беруге болатын секілді. Өйткені алдында бір спектакльге бардым. Мәссаған оған не айтып отырғанын білмейсің бар ғой. Бір Қызбек спектакліне бардым. Шыдаған жоқ, халықтың бәрін бүйтіп қарасам. Сонда маған бір досым смс жазып жіберді. Төлегенде өлмеді ғой құрғыр, қашан бітеді дейді жаңа. Спектакльдің уақытында ғой жаңағы. И олардың спектакльдерінде кәдімгі сен басталғандай деп келгенде өзімді мен көргенде арасында бір сөз түсініп қалсын. Жібек жан. А, Жібек екен ғой дейсің. Салғанда өмірімнің жайықтан деген ау жайықты айтып жатыр өзі деген талған толғандай
Сосын мына жақтан бір келеді. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Ретінде. Лет қалғандай жөнеген. Мен ойладым бұрыннан ағылшынша ана итальянский опералар түсінбейтін шығарым, тілі басқа болғасын шығар деп. Сөйтсем қазақшаны да түсінбейді екенсің ғой акасы. Ана төбесінде титр бар екен орысша. Соны оқып отырып түсіндім ғой. Жоқ, расымен бардыңдар ма операға, иә? Әйтеуір бірақ декорациялар күшті енді бар ғой. Декорациясы күшті, соған таң қалып отырдық. Декорация күшті екен, костюм күшті екен. Қалғанын түсінген жоқпын. Жалпы енді мен қазір бір оперный театрға күліп тұрғаным жоқ. Керісінше, біз неге операны түсінбейміз? Өйткені опера театрларына біз жиі бармаймыз. Барсақ бір көру үшін бір екі рет барған шығармыз, одан кейін біз ешқайсымыз көбі тіпті барған да жоқ. Сондықтан да операға жиі барып тұрсақ, біз операның тілін түсінеміз. Сондықтан да опера театрларына барайық, драма театрларына барайық, қаншама театрлар бар. Телефонда уақыт өткізгенше, уақытымызды театрда өткізейік, құрметті достар. Біз әше көп нәрсеге қасы шыдамыз жетпей қалды. Расымен әртістерді хабарласақ та шыдамыз жетпейді. Концертке келіп отырсақ та шыдамыз жетпейді. Бір ішіміз пысып отырады. Үйде отырсақ та өзімізбен өзіміз ішіміз пысып отырады, ғой, шыдамыз жетпейді. Біреуді күтсек те шыдамыз жетпейді. Баяғыда қандай төзім болған деп, телефон іштеңе жоқ, біреуге барсаң есік алдында отыратын едік қой. Звондайын десең звондайтын жер жоқ. Сұрайын десең сұрайтын жер жоқ. Бір ауылдан қалаға келіп қалса есік алдында лавочкада отырасың бітті. Қолында ала сөмкең бар. Расымен, иә, сондай міне замандар, шыдамсыз қана, ең бастысы ардақты ағайындар, шыдамдылық керек. Әр нәрсеге шыдамдылық болу керек, иә. Отырған жерімізде соңына дейін отыратын, баратын жерімізге соңына дейін жететін, сонда ғана адам өзінің жетістігіне жетеді екен. Көбі жұмыс істесе де шыдамайды қазір. Бір жерде жұмыс істеп жатса, басқа жақты ойлап тұрады ғой. Расымен сондай, мына жұмыстан шын пісіп кетті бар ғой, қызық емес маған. Это не моё деп қояды қазір. Эй, твоё не сонда? Өзі уже 5-6 жұмыс ауыстырып тастағандар бар. Келеді де жұмысқа кіреді, не болды сен? Ананы істеп жатыр едің ғой сен. Это не моё. Оказывается, это өзі де моё деп қояды. Сұрасаң, это тоже не моё дейді. Өз өзін таппай жүргендер көп, өйткені шыдамайды. Сондықтан да қай жерде отырсақ та шыдамды болайық, ардақты ағайындар. Осы 2022 жыл бізге бір табысты жыл, берекелі жыл болсын. Тіпті қазір шыдамсыздықтың өзі жастар танысса да қазір шыдам жоқ қой. Шыдамсыз қазір WhatsApp-пен өзі бар ғой, бара тұрған кезде кездесу атқанда бүкіл шаруаны шешіп тастап барады ғой қазір. Шыдам жоқ, өйткені қазір бұрынғыдай кафеге отырып, паркте жүріп, кәдімгі алында жоқ, сразу. WhatsApp-пен сөйлесіп жатырмын, сен маған шығасың ба, шығамын, болды кеттік па, кеттік, болды жоқ. Қазір паркке барып бұрынғыдай, ресторанда отыратын жастар көрмейсің қазір ғой. Кәдімгі отырған жастарды вообще көрмейсің, қазір виптарға тығыл-тығыл отырмады, не істеп жатқандарын білмейсің. Бұрын мына әке-шешелеріміз отыр ғой, не деген шыдамды болған деймін де. Ол кезде танысы деген болатын еді. Соған барады. Сонда ол уақытта жеңгелеріміз, апаларымыз отыр ғой. Бірақ қана жігітпен билейді ғой. И сол жігітке күйеуге шығады. Анау мынаумен билей бермейді еще. Бірінші күн танысыға келгенде бір жігіт бір қызға бүйтіп көзі түсіп кетсе, ана қыз уже чувствует. Мына жігітке мен ұнап тұрмын деген секілді. И ол қыз да бүйтіп ұрын көзбен бүйтіп қарап-қарап қояды бүйтіп. Ана жігіт те түсінеді. И ол кезде бір музыкалар бастады. Жігіт келеді де сол кезде. Қызды биге шақырады. Шыдамдықтарын қарасаңыздар. И вальс жай айналып билеп тұрады. Әлі ештеңе демейді. Осылай төрт круг айналып болғаннан кейін, біраздан кейін жігіт тұрып айтады. Есіміңіз кім дейді. Қайтадан төрт круг кетеді. Төрт кругтан кейін тұрып айтады. Сәбира дейді. Төрт круг айналып болғаннан кейін. Сәлима дейсіз бе? Күшті де іштері піспайды, рахат. Жоқ, Сәбира дейді. Ол кезде жігіттер тек қыздардан бірақ нәрсе сұрайтын еді.
қазір аккаунтын сұрайды. Сұрайтын нәрсе көп қой, жаңа WhatsApp-тағы нөмірің қандай, анау өзіңдік ме, мынауыңдік ме, аккаунтың қандай, ВК-да қандайсың, бірдеңеде қандайсың. Ол кезде бір ақ сұрақ қояды, мынандай. Ұруыңыз кім дейді? Төрт күрек айналғаннан кейін. Қоңырат дейді. А оның ішінде деп қайтадан төрт күрек кетеді. Мәссаған сөйткенде ән бітеді. Сонда бірінші күні білгені аты руы. Все. Екінші күнгі дискотек келгенде, танцыға келгенде, ары қарай сөйлесіп, сөйтіп үйлі баранды болып кететін сол аға жеңгелеріміз отырмын. Шыдамдылықтың сабыр түбі сары алтын дейді, сондықтан да сабырлы болу керек. Ал егер қазіргідей жаңағы сразу, қазір сразу билеп атқан сразу сразу бір күрек. Бір күрек айнағанда бәрін шешіп тастайды сразу. Қай жерде көрсін? А, ана жігіт, ау, мен ана жігіттікім де. Мен ана жігіт қай жерде жұмыс істейсің? Ана жігіт бір төрт күрек. Мож пойдём дейді. Бейбітпей кетіп қалады ғой қазір. Сондықтан да сабырлы болайық. Сабыр түбі сары алтын дейді. 2022 жылы баршамызға сабырлы, берекелі, керемет жыл болсын дегім келеді. Жаңа жыл құтты болсын.